Сәлем достар, мен каналыма қош келдіңіздер. Видеоларымды жоғалтып алмас үшін каналға тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Бүгін біз сіздермен бірге 5 минутта дайын болатын коктейль жасайтын боламыз. Ол үшін бізге 300 грамм пломбирді турап блендерге саламыз. Блендерге 500 грамм сүт құямыз. Бір қасық қант, бір қасық какао. Енді барлығын бірге араластырамыз. Осымен біздің шоколад коктейліміз дайын. Жеміс жидек коктейлімізге 300 грамм пломбирді турап блендерге саламыз. Кез келген жемістің түрін салсаңыз болады. Бір қасық қант, 500 грамм сүт, барлығын бірге қосып блендерге араластырып аламыз. Осымен біздің жеміс жидектен дайындалған коктейліміз дайын. Пломбир коктейліне де 300 грамм пломбирді турап блендерге саламыз. ...500 грамм сүт құямыз. Бір қасық қант. Барлығын бірге салып блендермен араластырамыз. Осымен біздің 5 минутта дайындалатын коктейльдеріміз дайын. Видео ұнады деген ойдамын. Каналға тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар.